Қашықтан оқыту технологиясы. Қашықтан оқыту ұғымын кең мағынада алсақ, бұл тыңдаушылар мен оқытушылардың бір-біріне кеңістікте алыстатылған оқу формасы. Ал тар мағынада қашықтан оқу ұғымы тыңдаушылар мен оқытушылар арасындағы, сонымен қатар тыңдаушылардың өзара белсенді ақпаратпен алмасуын қарастыратын және жоғарғы дәрежеде қазіргі жаңа ақпараттық технологияларды пайдаланатын белгілі бір тақырыптар оқу пәндері бойынша ұйымдастырылатын оқу процесі. Қашықтан оқыту жеке дара оқыту негізінде жүреді. Білім алушы оқытудың түрін өзі таңдайды. Жеке сабақтарды қайталап оқуы мүмкін. Кейбір бөлімдер тастап кетуі мүмкін және тағы басқа. Оқытудың бұл жүйесі студенттің өз бетінше жұмыс жасауын және өздігінен білім алу біліктілерін дамытады. Қашықтықтан оқыту бұл белгілі бір қашықтықта оқыту, яғни оқытушы мен оқушы бір-бірінен кеңістікпен алшақтатылған және оқу үрдісінің барлығы немесе оның басым бөлігін қазіргі ақпараттық және телекоммуникациялық технологияларды қолдану арқылы жүзеге асырылады. Қашықтықтан білім беру технологиясы білім алудың перспективті тәсілі болып табылады. Қашықтан білім берудің тиімді жүйесін жасау халықтың басым бөлігі үшін сапалы білімге қол жетілімділікті арттырады. Мүмкіншілігі шектеулі адамдар үшін білім алу проблемасын шешуге және күндізгі оқыту нысаны бойынша білім алу мүмкіншілігі жоқ аймақтар халқын анағұрлым толық қамтуға көмектеседі. Қашықтан оқытуды ұйымдастыруды әртүрлі технологиялар бар. КС технологиясы, телевизиялық технология, мультимедиалық технологиясы, интернет технологиясы. КС технологиясы оқытуда жасалынған әдістемелік материалдар мен іске асырылады. Тыңдаушылар қажетті оқу құралдарын курс бойынша басшылық, аудиокассеталар, видеокассеталар, оқытушы компьютерлік бағдарламалар, CD-ROM-дағы материалдар және тағы басқа қамтыған оқу әдістемелік материалдарының жинағын алады. Телевизиялық технология тікелей эфирде лекция оқумен өткізіледі. Мультимедиа технологиясы бағдарламаны оқытатын электронды оқулықтар жасайды. Интернет технологиясы арқылы презентациялар түрінде лекциялар мен сабақтар өткізіледі. Интернет негізінде қашықтан оқыту барысында оқушылар мен тыңдаушылар бір-бірімен әртүрлі телекоммуникация құралдар көмегімен әрекет етеді. Электронды поштар оларға курстың негізгі мәселелері бойынша конфиденциалды хат жазуға мүмкіндік береді. Электронды пошта арқылы ақпаратты жоғары жылдамдықпен жіберу мүмкіндігінің арқасында тыңдаушыға көмек дер кезінде сұранысты алғаннан соң бірден көрсетіледі. Интернет көмегімен тыңдаушылар мен кері байланыс орнатып қана қоймай, олардың оқу қызметін бағалауға болады. Қашықтықтан оқыту технологиясы бойынша оқытушының негізгі міндеті білім алушының келесі түрдегі орындалатын өз бетінше жұмысын басқару болып табылады. Туындайтын мәселелерді қарастыру, мақсат пен міндеттерді қою, білім тәжірибелерді беру, ұйымдастыру қызметі, білім алушылардың арасында өзара байланысты ұйымдастыру, оқу процесін бақылау. Қашықтықтан оқыту оқушыдан жоғары мотивация мен танымдық біліктілікті талап етеді. Сонымен қатар тәртіптілік мәселені шешуге бағыттылық, өзіндік қабілеттерін телебайланыста көрсете алуын талап етеді. Қашықтықтан оқытуда сабақтар синхронды және асинхронды болады. Синхронды бір мезгілде бағдарламаны оқыту, асинхронды оқушының бағдарламаны әртүрлі уақытта, бос уақыттарында тағы басқа оқуы. Мұндай мүмкіндіктер оқушылардың танымдық іс-әрекетіндегі қызмет жетілдіруде өте маңызды. Қашықтықтан оқытуда сабақтар элементтер мыналар: оқу материалы, диагностикалық материал, көрнекілік құралдар қою, педагогтік түсіндіруі, пікірталас, тұжырым айту, бағалау. Қашықтық педагог пен оқушы электрондық пошта арқылы тест, бақылау, тапсырмалар, бағалау парақтарымен алмаса алады. Үй тапсырмаларын береді және оның орындалуын қадағалайды. Телебайланыс уақытында слайдтар, сурет, сызбалар, тағы басқалар көрсетіледі. Сондай-ақ оқушылар көрнекі материалдарын бір-бірімен алмаса алады. Оқушы өз жұмыстарын мұғалімдер мен басқарушы басқа оқушыларға ұсынады.
Бұл үрдісті педагог басқарып отырады. Оқытушы тақырып бойынша пікірталасты бастап, оқу міндеттеріне сәйкес түрлі конференциялар арқылы пікірталасты басқарып отырады. Пікірталасы веб-формула, email конференция, чат пікірталас түрінде өтуі мүмкін. Оқушы жеке не электрондық хат арқылы сұрақтар қоя алады. Басқа оқушымен байланысқа түсіп сұрақтар бере алады. Оқытушы үрдісті реттеп өзінің түсіндірмелерін енгізіле алады. Сонымен қорыта келгенде қашықтықтан оқыту жүйесінің негізгі мақсаты жеке адамды интеллектуалды дамыту, ақпаратпен жұмыс жасай білуге үйрету және оның ерекшелігі ол өзіндік оқыту жүйесіне жатады. Қашықтықтан оқыту адамның білім алуға және ақпарат алуға деген құқықтарын іске асыратын үздіксіз білім беру жүйесінің нысандарының бір ретінде мамандардың негізгі қызметін атқара жүріп білімін, біліктілігін арттыруға мүмкіндік береді. Ақпаратты технологиялардың интенсивті дамуына, әсіресе интернет технологиялардың дамуына байланысты дистанционды оқытуды дамыту проблемасы ерекше маңыздылықты алады. Дистанционды сабақты өткізу барысын процесінде білім өсімін алу өте маңызды. Мысалы, білімнің өсуі мен оқушының білуі немесе оқу құжатын жасау түрінде оқушы дистанционды мұғалім жетекшілігі мен ғаламторда өзінің веб-парағын жасауды және орналастыра алуын айта кетсек болады. Қашықтықтан оқыту жағдайында оқытушы рөлін тьютор атқарады. Назарларыңызға рахмет.